Мейіз 100 түрлі дертке дауа жемес. Қалауын тапсаң қар жанады дегендей, кәдімгі мейізді жөтелге, аллергиялық қышыма ем ретінде пайдалануға болады. Ол үшін дәні мен сабағы бар мейізді таңдап алыңыз. Өйткені бұл мейіздің нәрі өзінде сақталады. Ем үшін жақсы кептірілген қара жүзімді алу керек. Қара жүзім нәрлі де дәмді келеді. Сондықтан оның емге тигізер пайдасы өте мол. Сіздермен дертке даурнаса, достар, біздің каналды 87% адамдар арнаға тіркелеусіз қарайды екен. Егер сіз осы видеоны көріп отырсаңыз, арнаға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны баса кетіңіз. Сіздің болмашығаны әрекетіңіз бізді шабыттандырады. Және де видеоны соңына дейін көрсеңіз, мейіздің сіз білмейтін емдік жолдарын толық білетін боласыз. Жөтелген кезде мейіздің қайнатпасы өте пайдалы. Бір уыс мейізді алып, тазалап жуып, 1,5 стақан ыстық суда 10 минут қайнатады. Сосын сусынды жылы күйінде күн ұзақ аздап-аздап ішіп жүріңіз. Емнің әсері тиімдірек болу үшін мейіз қайнатпасына біраз қасық пияздың жаңа салған шырынын осынша бал қосуға болады. Ертеде денені теміреткі басқанда оған мейізді жарып, үйкеген терінің аллергиясына мейіздің қайнатпасын жаққан. Мейізден теріге маска да жасауға болады. Ол үшін бір уыс мейізді алып, жуып, ет тартқыштан өткізіп, оған біраз қасық бал, біраз қасық қаймақ, біраз қасық сұлы ботқасын қосу керек. Міне, бұл қоспадан бетке жағатын тамаша маска шығады. Күніне 10 мейіз, 2 кепкен өрік, 1 грек жаңғағын жеп, жылы су ішіп тұрсаңыз, жүрегіңіз жақсы жұмыс істеп, анау-мынау сырқатқа тез арада сыр білдіре қоймайды. Мейіз кептірілген жүзім, басқа кептірілген жемістерден айырмашылығы, оларға кептіру кезінде тәттілендіргіш қосылады. Мейіз қантсыз қосылады және қапталады. Бұл кептірілген жеміс құрамында көп мөлшерде глюкоза бар және ең жақсы табиғи тәттілендіргіштердің бірі. Мейіз сонымен қатар талшыққа, каллийге, темірге, борға, көптеген дәрумендерге, макро және микро элементтерге өте бай. Мейізде қаныққан май, холестерин мен глютен жоқ. Бұл өте пайдалы және кейде қажетті тағамдық өнім. Мейіз құрамында полифенолдар, антиоксиданттар, флавоноидтар мен денсаулыққа және жалпы денсаулыққа пайдалы қоректік заттар өте мол. Тіс ауруының ықтималдығын төмендетеді. Әдетте кептірілген жемістер құрамында қант көп болғандықтан ауыз қуысының денсаулығына теріс әсер етеді. Алайда бұл мейізге қолданылмайды. Ол ауыз қуысының денсаулығын жақсартады және тіс шегісін жоя алады. Зерттеулер көрсеткендей, мейіз құрамында микробқа қарсы фитохимиялық заттар бар. Олар тіс ауруын тудыратын бактериялардың көбеюін тежейді. Мейіз құрамында аллинол қышқылы бар. Ол тістерді шіруден және сынудан қорғау үшін қажет фитохимиялық заттардың бірі. Мейіз аузында бактериялардың көбеюіне жол бермейді және тістердің саулығын ұзақ уақыт ұстайды. Кептірілген жеміс құрамында кальций бар болғандықтан ол тістердің жарылып кетуіне жол бермейді. Ас қорытуға көмектеседі. Мейіз құрамында еритінді ерімейтінді талшықтар бар. Олар ішек қозғалыштығын сақтауға, іш қатуды жеңілдетуге және диареяның алдын алуға көмектеседі. Күн сайын жеу асқазанға өте пайдалы. Құрамындағы талшық судан ісінуді бастайды және ас қорыту жүйесінен токсиндерді кетіруге көмектеседі. Қан қысымын төмендетеді. 61 жылы Американдық кардиология колледжінің 2012 жылы жыл сайынғы ғылыми сессиясында ұсынылған мәліметтер қан қысымы жеңіл адамдар мейіз жеу арқылы, тіпті күніне 3 рет тамақтану арқылы тынышталатынын көрсетеді. Зерттеушілер оны күнделікті жеу қан қысымын едәуір төмендетуге көмектесетінін анықтады. Инсульттің қаупін азайтады. Мейіз калий, электролиті бай. Бұл организмдегі калий деңгейін жоғарылатуға көмектеседі. Бұл макроэлементтер адам ағзасындағы барлық жасушалар мен тіндердің дұрыс жұмыс істеуіне жауап беретін негізгі минерал болып табылады.
диетада калий жеткілікті мөлшерде болатын адамдарда инсульт қаупі төмен, әсіресе ишемиялық инсульт. Қант диабетімен күресуге көмектеседі. 2015 жылы жүргізілген зерттеу 23-ші типті қант диабетімен ауыратын науқастардың күнделікті мейіз тұтынудың глюкоза деңгейіне және жүрек қан тамырлары қаупінің басқа факторларына әсерін бағалады. Зерттеу науқастарда глюкоза деңгейінің төмендегенін және систоликалық қан қысымының төмендегенін көрсетті. Зерттеулерге сәйкес мейізді қант диабетімен ауыратындар үшін пайдалы тағам деп те атауға болады. Сіз мейіз жеген кезде диеталық талшық денеге табиғи қантты өңдеуге көмектеседі. Бұл инсулиннің көтерілуіне жол бермейді. Қатерлі ісіктің алдын алуға ықпал етеді. Зерттеулер көрсеткендей, кептірілген жемістер, әсіресе құрма, қара өрік және мейіз құрамында кейбір жаңа піскен жемістерге қарағанда күшті антиоксиданттық қасиеттер бар, жоғарғы фенолды қосылыстар бар. Антиоксиданттар біздің денсаулығымыз үшін өте маңызды, өйткені олар бос радикалды алдын алады. Бұл өте реактивті химиялық заттар, олар ішкі мүшелерге жасушалық зақым келтіруі мүмкін. Еркін радикалдар қатерлі ісік жасушаларының өздігінен өсуіне және қатерлі ісіктің таралуына әкелетін негізгі факторлардың бірі болып табылады. Сондықтан антиоксиданттарға бай тағамдар, мысалы мейіз, қатерлі ісіктің табиғи емі болып табылады. Мейізді рационға енгізу арқылы сіз денеңіздің антиоксиданттық деңгейін жоғарылатып қана қоймай, сонымен қатар жасушалардың зақымдануын азайтып, қатерлі ісіктің алдын аласыз. Мейізде кездесетін маңызды антиоксиданттардың бірі катехин. Бұл ісік пен тоқішек ісігінің пайда болуын болдырмауға көмектеседі. Қышқылды төмендетеді. Мейіз құрамында калий мен магний бар. Бұл ағзадағы қышқылдықты төмендетуге және жүйеден токсиндерді кетіруге көмектеседі. Артрит, подагра, бүйрек тастары және де жүрек аурулары сияқты аурулардың алдын алады. Анемияны емдеуге көмектеседі. Мейіз құрамында темір мен В дәрумендерінің көп мөлшері бар. Олар анемияны емдеуге көмектеседі. Мейіздегі мыс, сонымен қатар эритроциттердің пайда болуына көмектеседі. Инфекцияны емдеуге көмектеседі. Мейіз құрамында қабынуға қарсы антиоксиданттар ретінде белгілі фанифенолды фиторинттер бар. Олар антибактерияларды қасиеттерге де ие. Олар безгектің пайда болу қаупін төмендетуге және бактерияларды жоюға көмектеседі. Осылайша мейізді күн сайын аз мөлшерде жеу суық тиюдің және басқа да ұқсас инфекциялардан қорғай алады. Жыныстық өміріңізді жақсартады. Мейізді қолдану жыныстық өмірге де пайдалы әсер етеді. Мейіз құрамында либидо арттыратын және қозуды тудыратын аргинин деп аталатын амин қышқылы бар. Бұл ерлерге де өте пайдалы және эффективті дисфункцияны емдеуге қолданылады. Көзіңізге де өте пайдалы. Мейіз антиоксидант болып табылатын полифенолға өте бай екені белгілі. Бұл заттар бос радикалдың әсерін азайту арқылы көруді сақтауға, сондай-ақ көзді қорғауға көмектеседі. Бұл көру қабілетін нашарлатып, бұлшықеттердің деградациясын тудыруы мүмкін емес. Сонымен қатар катаракттарға әкелуі мүмкін. Көздің пайдасы А дәрумені, бета-каротин және А-каротиноид арқасында да дамуы мүмкін. Семіздікке көмектеседі. Егер сіз артық салмақ алғыңыз келсе, мейіз бұған көмектеседі. Ол фруктоза мен глюкозаға бай және жоғарғы калориялы. Мейіз жаман холестеринді жинамай-ақ салмақ қосуға көмектеседі. Сүйектерге күш береді. Мейіз құрамында кальций көп. Бұл сүйек денсаулығы үшін қажет. Кептірілген жүзім артрит пен подаграны емдеуге көмектеседі. Сонымен қатар остеопороз және остеохондрозы бар науқастарға өте пайдалы. Мейіз құрамында кальцийдің максималды сіңуін қамтамасыз ететін бор бар. Артық салмақтан арылуға көмектеседі. Семіз адамдарға арналған зерттеулер көбінесе олардың көпшілігі метаболизмнің баяулығынан және асқазан, ішек жолдарының нашар жұмысынан зардап шегеді деген қорытындыға келеді.
метаболизмнің төмен жылдамдығы артық майдың жиналуына ықпал етеді, өйткені олар тұтынатын тағам энергияның орнына майға айналады. Мейіз талшыққа өте бай, бұл ас қорыту процесін тездетуге көмектеседі. Мейіздің әйел адамдарға пайдасы өте мол. Мейіз жүкті әйелдер үшін өте пайдалы. Онда ана мен балаға пайдалы маңызды және маңызды қоректік заттар өте мол. Іш қатуымен күреседі. Мейіз талшыққа бай және жүктіліктің ерте кезеңінде пайда болатын ең көп таралған мәселені емдеуге тиімді. Ол суды сіңіреді және іш жүргізетін әсерге де ие. Ол ішек қозғалыштығын жақсартады, жүкті әйелдің іш қатуын жеңілдетеді. Қан жасушаларын шығарады. Жүктілік кезінде әйелдер анемияға бейім, себебі олар өсіп келе жатқан ұрықты қоректік заттармен қамтамасыз етуі керек. Мейіз құрамында В кешені, темір және бірнеше гемоглобин деңгейін жоғарылатын минералдар бар. Бұл анемия, әлсіздік және жүктілік кезінде пайда болатын басқа мәселелердің алдын алуға көмектеседі. Ас қорытуды жақсартады. Мейіздің талшықты құрамы асқазан ішек жолдарын тазартуға, организмнің қалдықтар мен улы заттарды шығаруға көмектеседі. Жүктілік кезінде нәрестенің өсуі мен ананың денсаулығы үшін қажет болатын ағзаның тағамға деген қажеттілігі артады. Уақыт өте келе құрсақ қуысының барлық ішкі кеңістігін ала бастаған жатырдың өсуімен ас қорыту мүшелері қысылып қалады, олар кішірейеді. Нәтижесінде ас қорыту процесі қиындайды, тағамның қорытылуы проблемаға айналады. Мейіздегі магний мен калий қышқылдықты төмендетеді және тағамның ас қорытуын жеңілдетеді. Энергия деңгейін жоғарылатады. Жүктілік кезінде денеде көптеген өзгерістер болғандықтан ана мен баланың қажеттіліктерін қанағаттандыру үшін энергия қажет. Мейіз сонымен қатар ананың иммундық жүйесін нығайтады және ол болып жатқан өзгерістерді жеңуге көмектеседі. Бұл еңбек және босану кезінде қажетті физикалық күш береді. Туылмаған баланың көру қабілетіне пайда әкеледі. Жүкті әйелдер нәрестеге әсіресе көзге байланысты туа біткен ақаулардың даму қаупін азайту үшін мейіз жеуі керек. Гормондарды қалыпқа келтіреді. Менопауза кезінде әйел денесінде гормоналды өзгерістерге байланысты 45 жастан кейін әділ жынысты остеопороз дамуы мүмкін. Мейіз кальцийдің сүйектен ағуын тежеп, оларды нығайтып, фосформен қоректендіріп, бұл аурудың алдын алуға көмектеседі. Сонымен қатар буындардың қозғалғыштығы мен функционалдығын арттырады. Мейіз қайнатпасына тоқталайық. Мейіз қайнатпасы сіздің бауырыңызды шылақтан тазалайды. Ол үшін бір уыс мейізді салқын суға жуып, ыдысқа салыңыз. Үстіне қайнаған су құясыз. Таңертең тұнбасын ішіп, таңғы асқа жетілген мейізді жеңіз. Сосын 1 сағаттай ыстық жылытқышты бауырыңызға қойып жатыңыз. Емді үзбей 1 ай жүргізсеңіз, күтпеген нәтижеге қол жеткізесіз. 100 грамм құрғақ мейізді ем ретінде қолданасыз. Әр тамақтан соң шамамен 2 сағаттан кейін мейіз жеуді әдетке айналдырыңыз. Осылайша 10 күн үзбей жесеңіз, бауырыңыз тазарады және теріңіз жасарады, әрі бойыңызға сергектік сыйлайды. Мейіз қайнатпасы 100 грамм ұсақталған мейізді итартқыштан өткізіңіз. Оған 1 стақан су құйып, баяу отта 10 минут қайнатады. Оны бірнеше қабатталған дәкемен сүзіп алады. Осылайша дайындалған мейіз қайнатпасын күніне 3 рет астан бұрын ішу керек. Ол гипертония, аритмия, вегетативті дистония, бауыр мен өт қабын ауруларын кезінде жақсы көмектеседі. Және де мейіз қайнатпасы ағзаны жасартып, жүрек пен өкпені нығайтып, жүйкені ширығудан сақтайды. Егер жиі шаршап, жүйкеңіз сыр беріп жүрсе, тым ашуланшақ болып кетсеңіз, түнде 1 уыс мейізді суық суға салып қойыңыз да, таңертең суын ішіп, мейіздерді асықпай жеңіз. Мұны кемі 1 ай жасаған жөн. Мейізге пияз шырынын қосып қолдансаңыз, жөтелу, мұрыннан су ағу, ангинаны тез жеңуге жәрдемі бар. Ол үшін 100 грамм мейізге 1 стақан қайнаған суға құйып, бетін жауып, 10 минутқа қалдырыңыз. Сосын сүзіп алып, 1 ас қасық пияз шырынын араластырыңыз. Мұны аурудан толық жазылғанша күніне 3 рет жарты стақаны ішеді.
Мейіз суы кейде мейіз суы деп те аталады. Мейіз түнде сіңіріп, содан кейін сұйықтықты сүзіп қыздыру арқылы жасалған сусын. Бұл сусын ас қорытуды жақсартуға, токсиндерді жоюға және әртүрлі маңызды қоректік заттар мен антиоксиданттармен қамтамасыз етуге арналған. Ем болсын. Видеоны жақындарыңызбен және достарыңызбен бөлісіңіз. Келесі видеода кездескенше сау саламатта болайық. Ауырмаңыздар, дендеріңіз сау болсын.